Амансыздар ма, ардақты әлеумет, эфирде тұран Түркістан телеарнасымен бірге жұмадағы жүздесу хабары. Бүгінгі хабарымызда қонақта тұран Түркістан телеарнасының заңгері Әлбай Хайроллаев Мырза. Студиямызға қош келіпсіз. Жалпы Әлбай Мырза, өзіңізбен осы тұран Түркістан телеарнасының заңгері ретінде сізге келетін осы азаматтардың сұраныс талап тілектері бойынша бірнеше мәрте эфирге шыққан болатынбыз. Енді көрермендердің тағы да сұрақтары бізге келіп түсті, сол бойынша өзіңізді тағы да қонақ ретінде студиямызға шақырып отырмыз. Ең бірінші сұрағымды осы Қазақстан Республикасының 2015 жылдан жаңа заңдары шыққаны белгілі. Жалпы осы заңдар аясында өзіңіздің тәжірибеңізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Осы жөнінде көрермендерге кеңірек айтып өтсеңіз. Өте дұрыс сұрақ, құрметті көрермендер. Өздеріңізге белгілі, Қазақстан Республикасының жаңа президенттің несі 100 қадам бойынша қылмыстық істер басын, азаматтық істер басын құқық қорғау органында реформа жүргізілді. Сол реформаның арқасында біздің Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі өзгерді, жаңадан өңделіп шықты. Одан кейін қылмыстық іс жүргізу кодексі қылмыстық процессуалдық кодекс болып өзгеріп шықты. Одан кейін барып жаңағы атқару жүйесі бойынша өзгерістер болды. Одан кейін жеке сот орындаушы деген заңсыз мәртебесі туралы. Бұның бәріне септен шыққан өздеріңізге белгілі, қоғам өзгерген сайын халық та өзгереді, қоғам да өзгереді, соған байланысты заң да өзгеріп отырады. Осы заңның несі іске барғаны қандай? Мысалы, қазіргі біз айтайық, қылмыстық кодекс бойынша қазіргі қоғамға талапқа сай баптар енгізілген. Осы баптардың көбісі қазір жүзеге асып жатыр, және оны жүзеге асырып жатыр. Көбінесе жаңағы құқық қорғау органы ішінде әсіресе болсақ полиция қызметкерлері, сот жүйесі, прокуратура қазіргі осы заң бойынша жұмыс істеп жатыр. Ал енді айта кетейік, оның ішінде көптеген қылмыстық кодексінің ішінде көптеген бұрынғы қылмыстық кодексімен салыстырғанда өзгеріс көп. Қылмысы жағынан болсын, оның үстіне жаңа бұрынғы ескі біздің қылмыстық кодексте мысалы көп азаматтарды түрмеге жаба беретін болды. Ал енді қазір ондай емес. Қазір өзгерген себебі айыппұл салады, қылмыстың құрамына байланысты болады. Ауыр болса ол әрине ол өзінің жазасын алып түрмеге кетеді. Мына жеңіл желпі дейміз, оңтайлаған дейміз, ол қылмыстарға соттар көбінесе айыппұл салады. 1 миллион салады, 2 миллион деп ол сотқа байланысты. Қылмыстың жасалған құрамына тағы байланысты болады. Міне осының өзі біздің қазір қоғамға жақсы әсер етіп жатыр. Өйткені ол жаңағыдай бас бостандығынан айырылмайды. Өзінде жаңағыдай есепке тұрып, немесе жаңа біздің неміз бар, инспекция бар жаңағы исправительный осы, солардың қарамағында болады тағы, бірақ өзінің шектеулі уақыттары болады. Сол бойынша азамат сот заңды бұзбайды. Бұзған жағдайда оған тәртіптік шара қолданады, немесе әкімшілік шара дейміз. Ал енді азаматтық іс бойынша Азаматтық процессуалдық кодекс, ол соған байланысты, онда да өзгеріс көп, осы жүйе бойынша жұмыс істейді. Өзгерістің көбісі ішіндегі бұрынғы қысқаша болған нәрсенің бәрін бұда кең көлемінде пайдаланады. Тағы айтатын болсақ, еңбек кодексі де өзгерді, өздеріңіз білесіздер. Ода біраз 5 пункт өзгертілді. Жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы жаңағы келісімшарттар, одан кейін қызметтен босату туралы тағы басқа дүниелер жүріп жатыр. Ең соңғысы айтатын болсақ, мынау қазіргі сот мәртебесі туралы деп жатырмыз. Жеке сот орындаушы мәртебесі туралы заңда шықты. Бұрынғы мемлекеттік сот орындаушылар қазір олар енді біртіндеп өздерінің күші жойылып жатыр. Барлық жұмыс қазір жеке сот орындаушыға берілді. Барлық құқық. Айтайық, алимент болсын, айыппұл болсын, жаңағы мүліктер болсын заңсыз, бәрін жеке сот орындаушы жүргізеді. Әрине оларға да оңай емес. Қазір біздің қалада 4-5 жерде ашылды жеке сот орындаушы, несі жаңағы қызмет жасап жатыр халыққа. Бірақ бұрынғы деген салыстырғанда қазір бұл жеке сот орындаушыларға үкімет жалақы бермейді. Олар өздерінің табысынан 3%-тен 25%-ке шейін пайыз бойынша өздерінің жалақысын содан өндірушілерден өндіріп алып отырады. Сөйтіп жұмыс істейді бұл. Бірақ негізінде мемлекеттік пен екеуінің арасында айырмашылық көп. Жеке сот орындаушылардың және мемлекеттік
сол бір ұқсас келеді, бәрі бір жаңағы, мынандай айыппұл дегендер бойынша жаңағы мүліктерді жаңағы құлттап қойды дейді ма, анағыдай жаңағы. Залық қой қой, сондайдың бәрін осылар атқарады. Енді өздерінің қызметті бағынбайды ешкім. Соттың келген шешім болса, сот бұйрығы болса, бұл соңдарында өздерінің несіне ғана орындап жұмыс істейді. Бөтен ешкім бағынбайды. Жаңа сөз барысында айтып өттіңіз алимент тақырыбын, иә? Қоғамның өткір тақырыбын айналып отыр бүгіндері. Сіздің тәжірибеңізде осы алимент бойынша күніне делік қанша азамат келіп түседі осы өтініш бойынша? Енді мен айтсам алимент бойынша, мен енді өзімнің қала бойынша 2015 мен 2016 жылғы 1 шілдеге шейін алимент бойынша өзіміздің осы Түркістан қаласының азаматшалары мен азаматтарының арасында 2.1% өсіп отыр. Былтыр 1.8 еді. Биыл 2.1% өсіп отыр. Ол нені көрсетеді? Өйткені жастардың мынау өздерінің арасындағы үйленіп бірге тұрып ары қарай өмірін жалғастырып кете алмаған әсерінен осындай бірге тұрмайды, балалардың алимент алуға тура келеді, ажырасады. Осының бәрі қоғамның әсері дейміз, және бұрынғыдай идеологиялық тәрбие жоқ, жұмыс жоқ ол бізде қазір. Бұның өскен себебі жастардың бір бірімен күнкөріс жағдайға әсер етеді. Онысы жұмыс жоқ, материалдық жағдайы қиын, содан кейін ажырасып кетеді, тастап кетеді ол азаматтар. Сонда жағдайға орналады. Маған керегін көріп сондай. Күн көрамадық дейді, жұмыс жоқ, мен табамаймын деп сөйлеймін, тастап кетуге амал. Ол тастап кетеді, олар алимент төлемей жүреді. Бір күні қарасаң Алматыда, бір күні қарасаң Шымкентте, бір күні неге өткен төлемесе керек. Ал енді оны іздеп жатқан, бұрынғыдай розыскқа беріп, бұрын полициялар кішене істеп жұмыс істеп тауып, неғылған қазір ондай жоқ. Оны розыскқа береді, оны қайда жүрген өзі білмейді, сот орындаушылар. Ондайлар бар. Әрине мен бәрін ондай деп істемейді деп айта алмаймын. Істейтіндер де бар болуы да мүмкін, бірақ көбінесе жаңағыдай таба алмайды. Әрине бұның өзі заңға кішкене болса да қайшы келеді, бірақ сол заңды барынша апармайды, орындамайды. Кейін кел дейді, немесе тұра тұр дейді. Мен ойлаймын, оларда қазір енді материал көп болу керек, сол себептен олар жаңағыдай үлгере алмай жатыр. Оныңсы жаңағы ГАИ-ден түскен жаңа айыппұлдарды төлетіп жатады, одан тағы бөтен айыппұл, соққан үстінде айыппұл бар. Олардың да біраз нелері көп, сол себептен мен өзім бір екеуіне барып көрдім, сот орындаушылар осы жеке сұр. Енді жұмысы өспетел жаңағыдай үлгере алмай жатады, уақыт тапсыру керек. Соның өзі жаңағы. Бұл енді алимент, енді әрине ол заң соттың бұйрығы шыққасын, шешімі шыққасын, ол орындалуға міндетті. Алиментті төлеу әкенің парызы, иә? Парыз, ол бірінші әкенің парызы. Алименттің өзі осы некеден ажырасудың шеңберінде шығып жатады. Ал некеден ажырасудың қаламыздағы көрсеткіші қалай болып тұр? Қала бойынша некеден ажырасу қазір бізде менің нем бойынша, өзімнің нем бойынша, өзім есептеуім бойынша, бұл қала емес, өзімдікі. Осы Тұран Түркістанның телеарнасын өзім есептеп отырамын. 2015 мен 2016 аралығында 2.1% өскен болды. Ал алимент 2.5% болса, ал енді әйелдердің құқығын қорғау бойынша айтып беріңізші.
Жаңа сөзіңіздің басында айттыңыз ғой, жеке сот орындаушылар туралы. Осыған қайта оралсақ, жалпы ол азаматтар мемлекетке бағынбайды, иә? Өз-өздерін Сіздің ойыңызша біздің өңірдегі сот орындаушылар өз жұмыстарына тиянақты ма жалпы? Солардың үстіне немесе сізге арыз шағымдар келіп түсе ме? Ұсыныстарыңыз қаралады, иә? Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған қол болмайды дейді. Жалпы біздің Түркістан өңірі осы құқық бұзушылықтан қандай сатыда өзіңіз жеке заңгер ретінде көзқарасыңызды айтсаңыз?
осы заңға бағынбаған шеңберінде айыппұл көрсетіліп қояды, е, қандай да бір. Жалпы осы айыппұл өлшемі заңда қалай өзгеріс тауып отыр енді? Қазіргі таңда қаламызда осы мәселелердің таразын екі басына қойып, сабылып жүрген азаматтар көп. Соларға өзіңіздің кеңес беретіндігіңізді және қай уақыттан қай уақытқа дейін жұмыс жасайтындығыңызды айтып өтсеңіз. Қысқасы мәселені шешіп беруге ықпал жасайсыз, иә? Мәселені қолдан келсе шешіп береміз, қолдан келмесе жіберетін жерге органдарға жібереміз. Иә. Сізге келген азаматтардың барлығы алғыстарын жаудырып жататынын естіп те жүрміз. Ендеше осы қызметіңізге табыс тілейміз. Алдағы уақытта да халықпен етене жұмыс жасайды деген сенімдеміз. Халықтың көкейінде жүрген сұрақтар болса, өзіңізге жолдап, тағы да студиямызда жүздесеміз деген ойдамыз. Бүгін алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келгеніңізге алғысымызды айтамыз. Қымбатты көрермендер, сіздер Тұран Түркістан телеарнасымен бірге жұмадағы жүздесу хабарын көрдіңіздер. Бүгінгі хабарымызда қонақта болған Тұран Түркістан телеарнасының заңгері Әлібай Хайроллаев мырза болатын. Сіздермен бірге болған мен Ақмарал Ғаниқызы. Келесі кездескенше аман болыңыздар.